Андағына, ар жағын үл, ана еске. Финал құтты болсын, Арман Өміртайұлы. Рахмет. Бұл сіздің мектептің алғашқы жетістігі. Солай емес пе? Кешіріңіз, біздер таңыспыз ба? Әзірсе жоқ. Бірақ келешекте жақсы таңысып боламыз деп сенемін. Менің есім Елдер болады. Арман. Түсір кішкене. Иә, болады. Қандай жұмыспен келдіңіз? Мен осы финал мәселесі бойынша келдім. Сөйлесе аламыз ба? Жақсы. Жүріңіз кабинетке, оңаша сөйлесейік. Сәл түсір. Төрледіңіз. Рахмет. Ал? Құлағым сізді. Ешер ба? Мен ертең боладың финал жайында келіп отырмын. Жақсы. Керемет. Бұл деген өте үлкен жетістік. Сіздің мектепте болмаған жағдай деген болады. Дұрыс айтасыз. Бір жағы балалардың еңбегі бар. Тек қана балалардың емес, бұл жерде сіздің бапкер Ерназар Кеңесовтің еңбегі зор. Өйткені жігіттерден құрама жасай білді. Ол өте үлкен еңбек. Дұрыс байқағансыз. Ерекеңдікі де жетістік. Олай болса, мен келген шаруаға көшейін. Менің кім екенім, қайдан келгенім сіз үшін маңызды емес. Сіз білетін бірақ нәрсе бар. Спорт болғасын, жеңіліс болады, біре ұтады, біре ұтылады дегендей. Бастысы ертең сіздің команда жеңілу керек. Сәтсіздік дейсіз бе, ол жағын өзіңіз білесіз. Біздің команда жеңілу керек. Сіз бәрін дұрыс түсіндіңіз. Сіз қалжыңдап тұрған жоқсыз ба? Кешіріңіз, сіз өзі не айтып тұрғаныңызды түсініп отырсыз ба? Мен не айтып отырғанымды түсініп отырмын бұл жерде. Мына сіздің түсінуіңіз. Біз осы маусымда 30 ойын өткізіп, оның 23-інде жеңіске жеттік. Ал финалдағы қарсылас 25 рет жеңіске жеткен. Жайыңдыш. Рахмет. Статистикаға сүйенетін болсақ, екі командада бірдей гол соққан. Бірақ гол және пас бойынша мен енді ең үздігі болып тұрмын. Ой, балам, сенің футбол туралы айтып жатқаның еш бірін түсініп отырған жоқпын. Маған сендердің жарақат алмай, аман есен жүргендерің болса болды. Кім жеңсе, сол жеңсін. Рахмет, анашым. Өте дәмді болып тамақ. Ас болсын, жей ғой. Рахмет. Қайырлы таң, ас болсын. Рахмет. Рахмет. Не болды, езің жиылмай тұр ғой. Көрімдігіңді айта бер. Көрімдік менен не болды? Өткен айда аңсаған шетелдік вузға құжат өткізіп, емтихан тапсырған. Соның жауабы келді. Созбақтама айтсаңшы енді. Балаң грантқа түсті. Мә? Қойш? Қара. Құтты болсын, балам. Рахмет. Мә, саған. Өзіне берсі үшін көрсін өз. Бер. Қара, балам. Құтты болсын. Шынымен қой, ә? Енді бұйыртса келесі оқу маусымын Чехияда бастаймыз. Мә? Құтты болсын, балам. Рахмет. Балам, ескертіп қойын. Сен ана жақтан Чехиядамызге келін әкеп жүрме?
Чекені қыз керек жоқ бізге. Сен де айтпайтының жоқ. Е. Ореке, қызу жұмыстың үстінде не шұғыл шаруа? Егер әңгіме ертең чемпиондықтан кейін премия бермеу жайлы болатын болса, сонда мен бара береші. Балалар күтіп отыр. Топташ, әңгіме сол финал жайында болып тұр ғой. Финал? Отыр. Финалда не ол? Уайымдама, жігіттер дайын, жеңіп шығамыз. Жоқ, ол финалды ешкім уайымдап тұрған жоқ. Мен сенемін. Ей, тоқта, тоқта. Сенің көңіл күйің жоқ қой. Не болып болды? Иә. Саған айтатын бір маңызды жаңалығым бар. Қандай қорқынышты әңгіме болса да айтшы. Мен естімеген әңгіме қалтайсың болып өмірде. Бош-бош уақыт жоқ. Назар, қысқасы жаңа маған бір кісі келіп кетті. Бұлай пошымына қарасаң, өте бір маңызды адам сияқты. Сен маңызды адамның қорқатын әдетін жоғады ғой. Тыныштық па? Сол тыныштық емес. Қалай айтсам екен? Әңгіменің қысқасы, ол кісі ертеңгі финалда біздің команда жеңілу керек дейді. Және біраз ақша ұсынды. Сенімен бәрі түсінікті. Әреке, бірақ ренжіме. Мен ондай әрекет жасай алмайды екен. Жоқ, сен мені дұрыс түсінбедің ау деймін. Мен ол ақшаға көнген жоқпын. Арман, егер көнбесең, бұл әңгімені маған айтпайтын едің. Жоқ, енді аяғына шын тыңдашы. Ерназар, Ерназар. Аңсаған. Аңсаған, ұйықтап қалдың ба? Неше рет шақырдым ғой. Иә, анашым, ренжімеңіз, естімей қалдым. Оқуға бола көңіл күйің түсіп кетті ме? Бәрі сенің болашағың үшін ғой, ертең рахмет айтасың. Жоқ. Бәрі дұрыс. Дұрыс емес екен көріп отырмын ғой. Ол жақта да доп табылар енді, ойнайсың. Доп табылған мен қазіргі командам жоқ ол жерде. Жаным сол. Бәрі жақсы болады. Демек, ертеңгі финал мен соңғы ойыным болайын деп тұр ғой. Бұйырғаны болар енді. Одан да ертеңгі ойыныңды ойла. Басқа нәрсеге басын қатырмасаңшы. Жүр, тамағың суып қалмай тұрғанда ішіп ал. Жарай ма? Жүр, жүр. Сәлем. Мен сенің қайтып келгеніңе қуаныштымын. Мен сен үшін қайтып келген жоқпын. Балаларым үшін қалдым. Иә, білем. Ләззат, бәрін түсіндіруге мүмкіндік берші. Оны әйелің мен балаң айтты. Ол бала менікі емес. Керек десең ДНК анықтамасын көрсете алам. Ал әйелім мен 8 жыл бұрын ажырасып кеткем. Тамаша. Мен не істейін? Мойныңа асылайын ба? Сол ма саған керегі? Ләззат, мен сенен кешірім сұраймын. Иә. Бәрін ертерек айтуым керек еді.
не қателесті. Бірақ, мен оны саған айтқым келмегенде жасырған жоқпын. Бізі көзде жас болдық. Жастықтың буымен тез үйлендік. Бірақ кейін өмірдің қиындығын көтер алмай ажырасып кеттік. Ол кезде Ерназар өзіне не керек екенін білмейтін, ақымақ болатын. Ал қазіргісі мүлдем басқа. Өзіне ненің, кімнің керектігін жақсы білетін адам. Өмірде қателік жасаған адам әлсіз емес. Сол қателікті қайталаған адам әлсіз. Ал мен, сені кездестіргенде қателескен жоқпын. Бәсәт, және сенің көңіліңді табу үшін мен барлығына дайынмын. Менің балам жоқ. Әреке, қызмет деген жақсы әрине, бірақ реті келген кезде жеке басында мүддесін ұтпағаныңыз дұрыс. Ол менің өз шаруам болсын. Сау болыңыз. Қалай, дайындық. Жаңағы, ойын сату туралы айтқандан ба? Иә, бірақ... Айтпай ақ қой. Сен оларға жоқ деп айттым дегенің қайда? Солай деп айтқам. Бағаны өсіріп келіпті. Мен оған полиция шақыратынымды айттым. Мен осыған сенеді деп ойлайсың ба? Бұл шындық. Қалайша түсінбейсің. Жеңіс кешету бұл балалардың арманы. Ал олар сол армандарын қазір бізге сеніп тапсырып отыр. Осындай маңызды сәтте олардың осы армандарын қалайша оп-оңай сатып өтеміз. А? Ерназар, мен ешқашанда ойынды сатқан емеспін. Және сатып алғанда жоқпын. Арамдық бұл менің бойымда жоқ. Бүгін алаңға шықта, балалармен жеңіске жет. Бұған ешқандай да сыртқы күштер әсер ете алмайды. Бұл үшін мен барлық жағдай жасадым. Енді түсінікті ғой деп ойлаймын. Е, түсінікті. Бәрі өз қолымызда. Кешір, досым. Аңсыған, дәл алдында ойындағыдай. Ортамен өтесің, Әлібекке көмектесесің. Бағлан, сен қорғаныста бір сәтке де қалдырмайсың. Е, түсінікті ғой, сол өзіміздің баяғы ойын. Міне жігіттер, маңызды ойынға да келдік. Білмейім, осыдан кейін қайсың кәсіби футболшы болатындарында. Мүмкін барлықтарың, ал мүмкін ешқайсыңда болмайсыңдар. Бірақ мына жерде сендер көп нәрсені үйрендіңдер. Дос болуды, қандай да болмасын қиын жағдайдан шығуды, бір-бірлеріңе қамқор болуды,
Және ең маңыздысы, бір командада ойнады. Ал, ертеңгі көңілге қалай? Олай болса, егі барып жатып тынағындар. Ештеңе ойымдамады. Ал ертең, дәл осы жерде кубокпен кездесейік. Жан салатындарына сенімдімін. Алатау командасының қарсыласы оңай шағылатын жаңғы емес. Себебі Барыс командасы қаланың біріншіліктің үш дүркін чемпиондары. Алатау командасының ойыншылардың көзінен қорқыныш көріп тұрмыз. Иә, оған да себеп бар. Команданы алға сүйреп, жігерлендіретін команда капитаны Нұрмахан ауыр жарақат алып қалғанына байланысты бүгін ойында қатыса алмайды. Төрешілердің шешімі бойынша бүгінгі ойында Барыс командасы бастайды. Командаларға сәттілік. Тура қазір әрбір күні мереке, ештеңеге кепіл. Ойын басталды және де алғашқы соққа гол! Керемет гол! Не деген мықты соққы десеңші? Ойынның не бәрі 400-сында Әсет Жұмахан Барыс командасының алғашқы соққы. Иә, көздегі Алатау командасының қорқынышы аяқтарында да көрініп тұр. Міне Алатау командасы өзінің қарта шабуылын бастап есепті теңестіруге тырысып бақ. Керемет тактика, керемет схема, және де соққы. Және үшінде жігіттер. Тағы. Барыс командасы кезекті шабуылын бастады. Ойын өте қызықты өтіп жатырсың ба? Өте мықты дайындықпен келген екі құрамада. Қақпашылары бір секунд болса да демалмай тұр. Бүгін қорғанысқа қиын соғатыны сөзсіз. Себебі Барыс тоғасы шақырауда. Бас, және де соққа қорғаушылар керемет. Ойнатектер алма! Алатау командасы не деп жауап берер екен? Барсын болса. Командалардың терезесі тек екені бірден-ақ көрінді.
алдыңғы мақсы өз қолдан секілді. Бірақ жоқ. Ерназар Кенесов үзілі салып өз командасына ақыл кеңес айтпақшы. Иә, бұл ойында бас бапкердің ақыл мен біліктілігі көп нәрсе шешетіні сөзсіз. Доп өте жай жылжып жатыр. Әлібек, алдыда. Ерназар Кенесов ойыншыларына өзінің ақыл кеңесін айтуда, демек қазір тактика өзгермейді. Егер осы шот сақталатын болса, пенальтиға керек болсын. Түсіндің ғой. Ал жігіттер. Бас бапкер алған үзіліс аяқталды. Енді команданың ойын өрнегі өзгеретін шығар. Иә, ойын қайтадан жалғасты. Доп болады қалмасында. Не деген дөрекі ойын міне Барыс командасының тарапынан. Төрешілер бұл жағдайда көз жұмып қалды. Иә, бұл жерде түсініксіз және де төрешіге сөз айтқан үшін Әлібек сары қағазбен марапатталды. Және де бұл Барыс командасы есепке алға шықты, есеп 3-2. Ойын қалай болып жатыр, Әлеке? Әзірге жаман емес. Сізге ақша табатын жақсы мүмкіндік болды еді. Енді міне, не ақша жоқ, не жеңіс жоқ. Асықпаңыз. Ойын уақыты әлі аяқталған жоқ. Менің сізге айтар ақылым, болашақта ақылды адамдар тыңдағаныңыз жөн. Солай ма? Ақылың жақсы екен. Бірақ өкінішке орай, алдымнан ылғи да ақымақ адамдар жолығады. Эх, Әреке, Әреке. Ойланыңыз, әлі де мүмкіндігіңіз бар. Елдар мырза, осымен әңгімеміз тәмәм. Қаузай беріп қайтамыз. Сұлтан дәл ейданыз стилінде есепті тенестірді. Жәрейсін, Сұлтан. Ойын тең есеппен аяқталды. Ендігі чемпиондықтың тағдырын пенальти сериясында шешілетін болады. Бірінші ойын бастайтын Барыс командасы. Соққы және де гол. Командалар мүлдем қателеспеуде. Есеп 3-3, есеп 4-3. Шешуші соққылардың бірін Барыс командасы жасайтын болады. Елістет келе жатсын келе чеп. Жиі аузымнан аттыратын болсам. Соғылар деп бір күні тереземе құстап. Жанымған шашықтар бар болсаң бұл зымдарынан шығар. Қабырғалар жары қастаңдағы кешкісін. Сарыңды кімге естіртпекшісін. Батпақ сені кімес шыдам төзім. Және де Сұлтан допты қайтырып, өз қамандасы жеңіске бір табан жақындатты. Бұл үлкен мүмкіндік. Ендігі кезекте Алатау командасында маңызды соққаны кім жасайды екен? Сіз маңызсыз кімде жоқ дейінді. Міне бүктеге аңсаған келіп отыр. Шешуші сәт. Гол! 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 Гол!
Жарайсыңдар, жігіттер. Рахмет ағай. Ерназар, сізді құттықтаймын. Рахмет. Маусым бойы жұмысыңызды тамашаладық. Қатты ұнады. Сізге бір ұсынысымыз бар еді. Қандай ұсыныс? Балалар спорт деген жақсы әрине. Бірақ сіздің деңгейіңіз бұған қарағанда жоғары деп ойлаймын. Сондықтан Қазақстан чемпионатында ойнайтын ересектер командасына дайындауға қалай қарайсыз?